Мынау енді халыққа біз енді өзіміз шынданып бүкіл мына діншілер, мазхабшылар әбден халыққа қорқынышты еуіп сондай жаңағы қоян жүрек сесін алып қалды ғой, ілістің мақсаты сол ғой. Сондықтан қазір ғана мынасы анау деген шерк қосып жатыр, шақ пенді көзі шырақ жау дегенді айналғанда кезінде соны бұл шырақ деген шерк қосып ол шырақ жауға алмайды деп оның не екенін өздері сұрап жоқ, соларды біз сөзден қорқатын болды, халықты үркітті. Сонан кейін қазір біздің осы көп нәрселердің бәрі халыққа қорқыныш болып көрінеді да, ол сол біз бәрін жауып құдайды құлатып жатырмыз деп қазақтар деген айналып келгенде бұның бәрі біздің енді ғұрпымыз ғой, кезінде бұл болған, осы арқылы тылсыммен жалған болғанбыз. Енді осыны енді ертең мынау ақпаратта отырғандардың бәрі ата жолын жамандауға біреу тапсырма түссе жабылып соны іздейді. Сондықтан енді біз сол деректерді біз өзіміз көрсетіп өзіміз бергеніміз дұрыс та, соны ютубқа салайық, басқа жерге қарай, солар пайдалансын, сосын айтсын халыққа, көрдің бе ана шырақ жағып жұртты сөйтіп аздырып жатыр, анау зираттар деп жатыр деген, сол біздің мына бейнелерімізді алып соны берсін. Мен әдейі жасап отырмын да, бұл неге? Енді құдайдан үкім түсті, біздің дұрыс сөзімізді бұрмалаған үшін оларды құдайдың лағынет атады. Өйткені мәселе дегенде мен қамшылатқанымда бірінен пайдаланып тұрған едім, ол россияны, ол дұрыс болды. Енді көрсін құдай олардың бүкіл ана пинустесін жағына өздеріне жеке жеке сынап, ол құдайдың ісі да, біз соларға себепші болуымыз керек. енді өзімізді түсіріп көрсете берейік, олар соны басқаша халыққа дәріптесін, ал көрсін. енді ол осы ақпараттық соғыс деген осы алла жолында соғысу. мінекей мынау қазір мына камераны қойып қойдым, осы шырағымыз енді азған адам шырағымыз бастай халық адам деп пайғамбарына шалап пірлерден қолдау көрген әсер ете бірақ قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الله لين غين والله الله لين خند صدق الوازم سبحان ربي كرم غزات تغم ويسن السلام ولهم حمد نكر من ولم نمن تلوات قرآن الصلوات كما وصل قصيد قرآن تنا بطن صبر وجن عشان شن بطن عندما تخاف الناس وندا جن قنزم قام пайғамбарлардың елшілеріне бесен жаңа тәнгесі мұхаммед тамме тасың өзі болмасам жер бетін қақиқаттың дәутыңғымен желдің кесі мұхақиқаттың көзін оқы ақыреттің көзі ауыр айымсам жағызып жүн сондан алтын есе есім айын зүкәбір ідірі сияқа пәңіп көргім сөзің кесе қыс апарамыз әкірлердің кесі қырайым шуасуын көсі айыппан айлы ғырман қызай шығын қарон әлі сәрі дән жәлі жия сұмал фаран құдан нұқпен шымарайым ерін қайып қырсын қадатан бәлісін сұлтан әубәкірің ұмырсар әзіреттің ғосымысан бақтарым ба арсан бағымызың айжанамызың әзірет саған құлға жақыма денсан қыдырың бесан түкай сарға үшін байжан бұл қайнысыран ғыман бойына қыдыратын жәнде ақордамыздың астына келіп атасымен желеп жеп жатқан сүлеймен шатамыздың артына айша бибіні қорықтабыз қыстаубай әулие қоқымбай әулие түмен баба жұпар ана қойсыл қарата ер қарасай отырып бекетай аруақ сағыныш ана сүмбейбі ана дадан ата серім ата сұңқар аруақ ілесбек ата данышпан ата сексек ата сан баба қарақожа ата қарлығаш әулие қарауыр ата бабажан ана әлмерек әулие ақтан батыр беркімбай ата төремір ата торта би ата тынышбай ара қоңыр әулие қарамолда байынбай ата сүлеймен бақсы ата марал шен ата мүсірәлі сопы ата сартаева ата садуға сахи сахаба сәнкүлі ана баршагүл ана асанас батыр үкәш ата қабанбай батыр бұқарбай жырау басығыры әулие бегін сұлу ана ақбура ата әбдішүкір ата әлия атыр
шаттық ата, көтен тауып ата, асан қайғы ата, пірім әбу бақсы, құлмырза ата, оқшы ата, Құсейін баба, Ерғоян ата, Қадыр ата, Әбләзизова, Бауыржан, Момышылы ата, Қосмырза ата, Ақтай батыр, Қосан ата, Жанайва, Қосай ата, Жанай батыр, Баймұрат ата, Ерсар ата, Құлжымұрат ата, Ырысқұл бақсы, Қоскей ата, Қосай батыр, Әмзе аруақ Ақансер ата, Атабай ата, Қаныш ата, Дина ана, Қараш ата, Шуаш ата, Көктемір ата, Сұңғат аруақ, Оғланда батыр, Құлжан ата, Қожық батыр, Қосымхан ата, Әбжаппар ата, Сырымтай ата, Байдәулет ата, Қарашашана, Бахуадин, Бахадыр ата, жәнәт аттары қалмай, біздермен бірге Құраннан дәмет қолын жайып тұрған біткелер уақыттарын ұрықтарына қоса, ярамыз Алла осы оқын құран нұрымен нұрландырып, әруақтарының жандарын жәнетен қойындарында, иман арттарында береке беріп, тіршіліктерінде білір істеген, білмей істеген, күн рафағатегі кемшіліктерін кешім беріп, нәсіптөбелерден нұр қадамдарынан гүл жаудырып, мінгендерін бірақ ұстағандарын шырағы алдарын теріш арттаған кеңіс қылған нәсіп ете көр. Ярамыз Алла осы қол жайып отқан жамағаттың және де біздермен бірге қол жайып тұрған жамағаттардың бүгінгі жасап атқан зират құлшылықтарымыз қалып дігер тілген дұға тілектеріміз асыл өкен нәсіп етіп. Ярамыз Алла біздердің ілгері келіп біліп істеген, білмей істеген күнәрақтың қақадектің рақымынан кешім беріп, біздерді әркүрлі бәле жаладан дұшпандардың үстемдігінен қорған салып, ярамыз Алла біздердің көрген күндерімізден алдағы көретін күндеріміз жарық қылуға, Атау боларымыздың ақ батаны батасына бөленуге нәсіп ете көр. Рабин накина фидан хасан я афра афрат хасан атан хинна газамдар бир рахмат ярган варны Аллаһу акбар. Ал енді мына шырақты жағайып, бұл енді шырақ туралы жалпы хикметтер көп. Мен ата жол жазбасында шырақтың мына қасиеттерін, оның қандай ем шипалық дәрежесін оңдан жаздым. Оны оқып көрерсіздер, оған тоқталып отырмаймыз. Бірақ мен өзім осы шырақтың талай бұл кереметтеріне, хикметіне өзім тәнті болдым. Сонда бір енді үлкен бір мағына бар. Кезінде міне енді мына көз жағдайына қазір қойдың майы, өсімдік майы, сосын мақта, оны ағаш қосылғаннан кейін бұнда өзі жаратылыстың біраз нәрсесі бар ғой, иісі шығады. Осымен мына дезинфекция деген орысша айтқанда адамның өсімдегі улы нәрселерді аласталады. Шырақтан аласталған жерде сонда иістер өзіне жойып береді. Яғни басқа нәрсе алып, мына серный кислота, соляная кислота деген бар, жаңағы күкірт қышқылменен тұздық қышқылдың екеуін араластырған кезде адамға зиянсыз қышқыл пайда болады. Жеке жеке оны бөлек бөлек адам пайдаланса, ол кезде адам уланып өледі. Ал екеуін қоссаңыз, тең қосатын болса, адамның керісінше дәрі пайда болады. Осындай осындай бұл да бір табиғаттың ала тұрған жаратылған сұңқиялары ғой. Бұны енді шырақтың енді дұрыс емес, бұл шерік қосу дейтін болса, пайғамбарымыз айтқан, бұл менің үмметтерімнің барлық жерде намаз оқитын орын деген де, жер шарының. Міне, ол біз намаз оқып, осы намазымыз ғой, намаз орындап жатырмыз. Құран оқып, дұға тәрбақтарға бағышталып. Бұл немен бірге осы мына иіс осындай пайда болғаннан кейін соған әруақтар енеді. Бұрынғы шелпек пісіру, қазақтың өзі дәстүр майдың иісін шығару деген бәрі сол әруақтардың еніп біздің тілегімізді қабыл етуге, біздің айтқан тілегімізді, сөзімізді алып кетуге жасалған амалдар болды. Оны қазақта осының бәрі мектеп методикалық тұрғыда бұрында дәлдене оған, бірақ қазір құрылғылар керек, саймандар керек. Егер саймандар осы өріске түсіріп осы жерге келіп жатқан әруақтар түсіретіндей жағдай болса, онда басқаша болады да. Бірақ оны біз енді қазір әзірге дәлелдей алмаймыз. Әзірге бір ақ нәрсеміз бар осы. Біз қарама қарсы өзіміздің істеп жатқан масқаршылар айтқанда шерік қосу, шерік қосу амалдарын өзін халыққа таратуымыз керек. Міне енді осы сендер жамандыңдар, дұрыс көрейік шынында, сөйтіп осындай ақпараттарды өзіміз беру керек та. Олар соны қиып қиып алып, бұрынғы анау ата жолын жамандап әр жерден бір бата беріп тұрған, зираттап жатқан қиып қиып көріңдер ма, мынаның бәрі осындай құдайды бәрі жаңа құлатып жатыр деген осы көп шықты ғой. Әсіресе құлмұхамбет осындай әкім болып келген кезде бүкіл ақпараттың несі сағат сайын кәдімгі осы ата жолын жамандау болып та, міне сағат сайын кәдімгі неден көгілдіктер түсетін, енді қызылорда ауруақтар жақып кетеді ғой, ақырында өзі өліп қаласы деп бес адамның ажалына себеп болды. Енді келіп рухани жаңғыртушы болып отыр, кешірім сұрап қызылордаға келіп құрбандық шалып, мен осындай бір қателік жасадым деп кетсе аруақтар кешіреді ғой. Ал бірақ оны қайыққа барады, оны түбі айналып келгенде оны жауап береді. Осындай осындай қазір мінекей біздің Назарбаев елбасымыздан бастап ата жолын соттағаннан әлі сол
сол нені заңды алмай отыр. Соны пайдаланып отыр біздің арамыздағы шайтан жамағаттары, әбілістің ұрпақтары. Енді бұл жерде кім жаңа өзінен өзі кәрімет болып бір жаңа осы құдай танитты үзіп келген адамдар аздар. Оны жасыратын еш жоқ. Ешқайсысын болса мен құдайды танығым келеді деп өзі құлшылықпен намаз оқып үзіп келген жоқсыңдар ата жолына. Солай ғой. Кім маған айтшы ал енді ол мойындаңдаршы мен сөйтіп үзіп келдім деп. Мен өз басым қиналғансың. Мен өз басым не істедім? Шынында мен де қиналдым, бірақ бәрі еңбекпен қылып жатты да. Мен осы бір тылсымнан құдіретін іздедім да, осы сүйтіп іздеп келдім. Соны ағыл айтатын, біз бәріміз адасып келдік та, осы тоқ бірін іздеп келген, мен әңгіме айтамын деп. Бұл неге айтып кешім, шынында қараусам мен өзім өмірбаян сонда екен да. Мен мына бір қиналған неден оны жол іздеген жоқпын. Ана қиналған сайын мен ұйықтамай еңбек ететін едім да. Алла тағала маған жаңа көбірек жұмыс істесем, сол еңбегіме береді деп. Бірақ енді мына жолын ашылады, берекетін береді деген ондай ұғым болған жоқ қой. Ауырған да жоқпын, мен ешқандай неған жоқпын, бірақ мен енді өзім сондай бір тылсым бір құдірет бар ол қайда екен деп сөйтіп іздеп келдім. Ал қалғандарды қарап отырсаң шынында ғой, бұл ата жолында ешқайсысы бір керемет өзінше бір құдай танимын деп келіп отырған адам жоқ. Келсе енді келетін шығар енді. Құдай тану бар екен, маңдай көз ашылады екен деген. Ал қалғандар жансұлу сен енді өз басың ауырып келдің. Қиналып келдің. Иә. Енді ауруың енді жаңа айтып отырсың енді рак иә. Енді қара, соның бүкіл тікенде құжаттар бар ғой. Құжаттар мен неде тіркеудемін. Тіркеу дұрыс, енді көр енді осы қап. Шамонда келерде де өтіп келдің. Иә, өтіп келдің. Енді қала, енді осы үшінші қамшын, төртінші, бесінші қамшыдан көрінгісі ана солардың бәрі жоғалып кетті. Жоқ, мен 2000 жылы Алматыда операция жасалдым. Ауырдым, қатты ауырғанда 25 күн ауырдым. Былай өзім жаныма батпайды, бірақ ең соңында қара су жүрмей қалды. Ішім құсап, ішім құсап. Сосын институтқа апарды, врачқа апарды, үлкен апа. Сонда рак деп белгі не қойды, диагноз қойды олар. Асқазанын рак, үш ай ғана өмірі қалды болды деп. Сосын операция жасалды. Бұл жерге жасаған жоқ, басқа хирургия қалып кетті, өзінің апамның танысын алып кетті. Ол кісі тек нені қарады да, қағазды қарады да, білмеймін, бірақ жасайын деді. Ашып қарағанда жаңағы қорыққан, қағаз бойынша жасап отыр оларды рак деп. Ашып қараса, бүткіл асқазанымның бәрін кестім, бірақ экспертизге жібереміз деді. Экспертизге жіберді, экспертизге жібергеннен кейін ешқандай рак жоқ деді. Бірақ неге документальный бүткіл бәрін не алды. Ол үшінші операциям. Содан кейін женскийден операция жасалды. Ішінде бірдеңе гүлденіп өсіп жатыр деді. Бұл жасамаса болмайды деді. Төртінші операция. Жаңадан не 10 жасап тастады. Сосын бесінші тағы жасады. Тұра алмаймын. 68 килограммен кірдім операцияға, 43-мен шықтым. Жүре алмаймын не қызып. Жаңағы тәлтіректеп. Сосын енді тағы көзім жасым басыма айналып отыр, құсып отырмын. Жаңағы докторлар өзі шығарып тастады, әзірлене беріңдер, үш айдан кейін бітті өледі деп. Сосын бесінші операция жасалып, онда уже асқазаным спайка дейді жабысып қалған. Сосын бұны неге операция жасап жатсыңдар, бұл кісіде ешқандай гастрит те жоқ қой деді. Бірақ жасап тастады жаңағыдай. Барып қараса солай неғылып жүрді. Енді қазір 14 жыл ма болды, 15-16 жыл ма учетта тұр. Енді осындай мына неге мен құдам осы онкологияның ең бір жоғарғы осы ғалым ғой жазып жатқан бір жағынан сабақ береді деген сұрақ. Сол кісі мен көбіне былай зерттеп көріп та оп оңай жазып жатты да адам көрінетін. Ол жазғандар да болды. Мына шашын алдырып тастаған енді үшінші мына химия дейді соған келген кезде сол біздерге келді екі келіншек ағайын деген апалы сіңлілі. Содан олар жазылды, шаш шықты, аққу болып ашылды. Бірақ енді менен соны сезем, ана бәрі әйтеуір деп тұра ма, ана көлеңкесі қайтып кетті, менен сендер ана намаз оқыңдар, тасбих көбірек тартыңдар, құлшылық жасаңдар, мына болмайды деп. Ана біреудің екі сіңлісі бар еді, соған свет әдемі, оған ұқсатын едім, сен дәрі ішіп тығылып дәрі жүресің, сен қиналған кезде ол дәрі ішуге болмайды. Дұрысы сен ана көбірек сол мына құлшылық намазбен бой берсін, тазаста, мына дәретсіз еш жерден тамақ ішпе деп сөйтіп сөйтті, бірақ енді оны әйел адам деген шыдамайды ғой, бір қонаққа барған шық бөлі жеп қойып сөйтіп ақырында қайтадан ауыра бастады. Ауыра бастағаннан кейін оны алып та енді мен жатып дедім,
дәрі пайдаланды. Бірақ енді жатсаң сен тасбих тарт деген соңынан қалмадың ғой. Сөйтіп менен тықты жаңағы ақырында қайтыс болып кетті сол. Ауру қайтадан келді де қайтыс болып кетті. Екінші соның апасы ол Алтайдан кейін қайтыс болды. Оның баласы бар, күйеуі бар еді. Онан енді осындай жағдай тағы бір күні сол құдамызға келген ұйғырдың жігіті өзі жасы 40 екен. Мына несінде дейді, асқазанында дейді, бауырында дейді, 6 сантиметр метастазы бар деп. Сөйтіп өзі кіп кішкентай болып қалған, сол мен іздеп келіп аға осы жарайды мүмкін көрейік енді дем салып деп. Сонымен осы онда да сол қамшы ғой, қамшалық тазарып не болды. Бір айда ана жігіт 3 килограмм қосты. Енді ғана сол ана метастазияның ісін кішкентай тынақтаған із қалды. Соны ол қаша бастады. Мен енді ана толық не қылсын деп алдында әке шешесі келген. Мен үйім сатайын, басқа қылайын, ақындайды деп. Біз ақылмаймыз. Өзің садақаң бересің, бұны бізге тек мынау осы баланың өзі дұрыс болып кеткен өзі. Намаз оқу керек, не ол керек, біз енді соны әрі қарай қасиетімен кертеміз бұны. Екінші ақ болады деп. Содан мен ана телефонмен үйіңізден сөйтсем, бұлар тығылып менен қашады. Қашады, одан кейіннен естідім жаңағы бұрын әйеліне қайттан барған, тағы пиіп ішін сырасын ішітіп қойған сөйтіп. Сөйтсем, бұлар мен ақша сұрайды деп қашқан екен да. Ақыры негізі сол бала жазылып кетті, қашты. Бір жылдан кейін ана ауру қайттан соқты, енді кеп қабыласады. Міне сол ана ауру қайттан бастады. Сендер не аласың? Тағы аласыңдар жоқ, енді жоқ та керек жоқ. Енді бұл өйткені ол бір рет қайтып не болма, ана иммунитет қарсы тұратын ол енді онан сайын күшейіп кетті, ана қайттан кіріп алып, оны жеңу қиындау болады. Осындай енді тағы бір не болды, құдамыздың бір несі күйеу баласы, ол да осы тамақтан сондай немен арақпен келген енді, сол жездесін сағалап, құдамыздың қарындасын еді. Сөйтіп жүріп ақырында өздері олар бір құмар екен да, десе қай жерде емші болды десе соған барады, соңынан енді естіген ғой осындай құдалары бар деп, соны осындай ордаменен жұмыс істейді деп, соны ол сөйтіп келіп аруақтың батасын алдым деп келді, соны бір жеті емін алды. Бір жетін алдында бір жеті демалыс бермін ғой, қайтадан барып көрсе ана жоқ дейді ауруы. Ол маған жоғалып кетті ғой деп сосын ана алдапты да, енді қайтадан жату керек қой емге. Мен енді не білейін деп жаңағы алдап құжатын жасап алыпты, екі үш күнге тағы рұқсат сұрағанда соны ақтөбеден бір ақ шығып та қашып кетті. Қашып барып қазір бибек құлақтың басындағы ауыл бар, сонда тұр. Сонан қазір 12 жыл 13 қайда талай жыл өтті ғой, сен көр мен көр ана ауруынан құтылды. Тағы да осындай неған жазылғандар бар енді рактан әртүрлі аурудан, бірақ оның бәрі әдімі келгенде ана адам өзінде тұр. Мына қызыл қуат, ұят деген қуатты алла тағала бізге оны бермейді. Біз мына ұятты оянбаймыз да, баланы қалай өзі қанша деген туғанмен ол енді қалай өзі сол жалаңдықты егер тәрбие бермесең, мынаның жоқ мынау ұят деп білмесең сол жалаңдық сол күні жабайы болып өседі ғой. Ұят дегенді біз сол жоғалтып алғанбыз. Ұят жоғалса біздің иммуниміз де жоғалады, ақылымыз жоғалады. Сол қазір мына сендер жеңдерің қалай қалай ол сол ұят қуаттың жоқтығы да, ол ұятты құдай береді демеңдер. Ұятты енді оны сендер өздерің ана кәдімгі өзің қолдан жасанды түрде ұяласың да, мына білет естіңдер ма, білетті ашқан деген ұят екен деген сөзді, соны енді сендер амалға айналдыруың керек та. Мына болмайды мен мынау деп, өйткені қазір ана ұят деген нәрсе жоғалып кеткенде ана әйелдер деген шалбар киіп ана ұятсыздығынан мейлі көйлек кисе де ана жүрістер арбаңара алдын талтайып отыра береді да. ол етегі ашылып қалғанда қарамайды оны, ана шалбар сияқты да баяғыдай, етегі ашылып жатыр, оның шаруасы жоқ, ана ұят жоғалып кеткен. Сондықтан не ұят мынау деген нәрсені өздерің қалыптастырмасаң да, ол қызыл қуат. Ал сол қызыл қуат пайда, мен қазір кейде бір сөздерді айтып отырып андасында беттеріне қарап қойсам, ол әйелдердің арасында өте сирек кездеседі да, беті қызарып кететін. Ана бір ұят сөзді сондай несіне жүйкесіне тиетін сөзді айтқанда қызарып, ол ұят жоқ, қанша бір осы киініп алып осы неп жатырмын, өйткені біздің етіміз өліп кеткен да. Ана ет өлу дейді, ет өлгеннен кейін мына еттегі мына жанды тірі сақтау ұятпен байланысты. Жан сол ұятта ғана өмір сүреді да. Біз ана жердің жан кетіп қалады да етімізден, сұқтағы аталады. Сосын мынау рак дегеннің өзі айтып қалсам былайша қарайтындар, ол қоңыз ғой. Міне сендер қазір қамшылағанда сол қоңыз ғой шығып жатқан. Мен кеше кім айтқан қоңыз шыққанын көрдім, мына жақты кім айтып жатыр ана ордада. Мен дейді білегімнен дейді қалкен айтады да қоңыздар шығып жатыр дейді, ана қоңыз көрдім өзі сезім дейді. Сол деген іште тұрған рак қой, қоңызға айналып кетеді. ұят жоғалғаннан кейін адамда денесінде жәндік көбейіп кетеді. Қазір сендердің ішінде соны шығып жатқан жәндіктердің бәрі сондай ұят жоқтықтан. Ана ұяттың қарама қаршағы ол жәндік. Соны құранда ашып ескертеді. Жәндіктердің деген
мына қиямет мезгілінде жәндіктердің іш тастағанын көресің. Емізушінің емізгенін ұмытқанын көресің деген сөз. Сонда әйелдеріміз қазір анау сол жан ұятты жоғалтып алады да, жәндіктік сипатқа түседі. Жәндік дегенде жалпы қызыл қуат болмайды ұят деген. Сосын қызыл қуат болғанда жәндіктерді тексергенде ана көк, мынандай көк қуат, көктік қуат. Соны еңгізсе ана жәндіктер өліп қалады екен да. Сол ғылымдар түсіндіре алмай отыр да, ана ол өлім дейді. Ал енді адамға ол көк қуатты мен ашып біз не боламыз? Өйткені қызыл болмаса, егер біз көк қуаттан біз өліп қаламыз. Ол кім? Ол да ғылым ғой. Сондықтан мына ғылым дегенде қазір үш тілде не? Ғылым деген өзі қызыл, сары, көк осы үш қуаттан тұрады. Үш түрлі қуат дейді. Ол басы деген. Сол қызыл деген сол біздің ұятымызбен байланысты. Сары деген біз мына осы бүкіл жинаған нұрымызбен бастапқы адамдық мына қасиетіміз қасиетімізбен байланысты. Көк дегеніміз өзі осы біздің біліміміз, іліміміз бар. Сол көк қуат деп айтты. Көктің тамы деген сол. Бүкіл мына даналықтың бәрі көктен байланысты. Осындай енді оны тәжірибеден енді мен қаншама айтып көрдім. Кез келген онкологиялық ауруын мына өзі қабілетті болса, соны мына өзінің мына несін айналдырып, цигундит өрісін айналдырып, қарама-қарсы жоқ болуға болады. Енді мен тағы бір мен өткізім тәжірибеден. Сол мына жатыр рак болған. Мына бір рет отаға түскен, енді тағы да отаға түседі деген кезде сұраған ғой. Алла тағала менен бұдан мен құтылатын жол бар ма деп. Сонда дейді бір кісіні көрсетті дейді. Осында көк шапан киіп, не қылған екен дейді. Қасында әйел бар екен дейді. Мынау дейді, мына өзі айтты, мына қызғылт ана бір оразбай. Сондай шапан киіп алып дейді. Не қамзол киіп алып дейді. Соны көрсетті дейді. Солардан іздеп-іздеп кейін Алматыға ордаған кезде айтады да, мен баяғы сұрған сіздерді көрсеткен деп. Сол енді оның неше түрлі сол қазір соның бәрін бүткіл ауылына құтылды. Бар ауылынан ешқандай несі жоқ құтылды. Өзі андасында айтады, мен доллар алып тексерсем болам, керек жоқ. Тексерілмей ақ қой. Сен сап-саусың қазір. Ешқандай не жоқ. Сен әр жерде толық не болды, содан кейін бұл тайыпта ғана қалады да, кейін ауырған болса, кейін айтасың деп. Қазір көбісі осындай бар жазған. Бірақ анау неге қарап айтуға, осындай қалыпқа сұхбат беруге, мысалы осындай мен болып едім деген көп. Көрсетпеші мені дейді да, жұртқа көрінбейміз дейді. Қайта айту керек. Қайта осы сөйтіп солар сынасын, мазақтасын, қайта сөйтіп Алланың жолына жәрдем беру керек. Бізді сөйтіп дұрыс нәрсені бұрыс қылып көрсетті ма, соны Құдай солай атады оларды. Сондықтан мен осындай мына шырағымызды көрсетіп, зиратымызды көрсетіп, халыққа біз не істейтінімізді бүге шегесінен қалай тамақтанатынымызға дейін бәрін түсіріп өзін көрсету керек та. Міне содан кейін не істесеңдер о деңдер. Жамандаңдар бізді. Жұртқа осындай терістік көрсетіңдер деп. Содан кейін артында жауабын аласыңдар. Мен кеше больницаға барғанда екі жылдан бері өткен жоқпын ғой, сосын шақырып алып келатыр. Ісік деп жазылып тұр ғой, ісік солай жеңін сойып қойған ғой. Ісік не тұр деп. Енді әуелде рак деді ғой, асқан жарат болып тұр деп. Енді қазір ісік. Апай не аласыз ба, барып жаңағы группаға шығасыз ба дейді. Мен деп қой, керек емес, мен Алладан денсаулық сұраймын, маған несі. Группаға шығып не алады. Онда өзіңіз қараңыз дейді. Енді осын бұл да жақсы болды. Осындай тәжірибеден өткізу керек. Бұған енді бірақ көбісі бұған шыдамайды. Сөз жерін түсінбей қалып тұрмын, аналар рак деп қойды, мыналар ісік деп қойды, бірақ қалай не? Енді олар күмәнданып отыр ғой. Бір жағдай болды. Астанада бір аққуымыздың